Сайлау алдында атауларын өзгерткен Адал және Қазақстан Халық партиясы қайтадан тіркеуден өтті. Орталық сайлау комиссиясының өкілдері екі партияның да 17 аймақта өкілдіктері бар екені расталды деп отыр. Енді олардың мәжіліс додасына қатысуына еш кедергі жоқ. Осылайша Адал партиясы мен Қазақстан Халық партиясы Қазақстан Республика парламенті мәжілісі және мәслихаттары депутаттарын сайлауына қатысуға жіберілді.